Орталық сайлау комиссиясы кеше өткен парламент мәжілісімен барлық деңгейдегі мәслихат депутаттары сайлауының алдын ала қорытындысын жариялады. Бұл жолғы сайлаудың ерекшелігі депутаттар аралас жүйемен сайланып жатыр. Яғни 98 мандаттың 69-ы партиялық тізіммен, қалған 29 депутат бір мандаттық округ бойынша сайланады. Бюллетеннің соңында бәріне қарсымын дегенде графа бар. 7 партия барлығы 281 кандидат ұсынған болатын, ал мажоритарлы жүйе бойынша 435 үміткер сайлауға түсті. Олардың тек 29-ына мандат бұйырмақ. Қазір орталық сайлау комиссиясынан біздің тілшіміз Елдос Есенбол байланысқа шығуға дайын. Елдос, кеш жарық, сіз эфирдесіз. Комиссия ұсынған соңғы мәліметтермен бөліссеңіз. Кеш жарық, рахмет, Мәдина, армысыз көрермен. Орталық сайлау комиссиясы бұл жолы әдеттегі уақыттан біраз кешігіп шықты. Бұған саяси науқанға қатысып жатқан партиялар санының көптігі әсер еткен сыңайлы. Әйтеуір мәжіліс сайлауының алдын ала нәтижесін бірер минут бұрын ғана жариялады. Сонымен тың деректермен бөлісейін. Дауыс беруге құқылы 12 миллионнан астам қазақстандықтың дауысы былай бөлініпті. Ақжол партиясы 8,41%, Аманат партиясы 53,9%, Ауыл 10,9%, Жалпыұлттық социал-демократтар партиясы 5,2%, Байтақ жасылдар партиясы 2,3%, Қазақстан халық партиясы 6,8%, Республика 8,59%, және бәріне қарсымын деген графа 3,9%. Екі ай бұрын таратылған мәжілістің 7-ші шақырылымында 3 партия болған еді. Олар Аманат, Қазақстан халық партиясы және Ақжол партиясы. Енді 8-ші шақырылымда 6 бірдей партия болуы мүмкін. Айта кетейік, 3 партия өз тарихында алғаш рет мәжіліске өтіп тұр. Олар Ауыл, Жалпыұлттық социал-демократтар партиясы және Республика. Айта кетейік, Ауыл партиясы 23 жыл дегенде, Жалпыұлттық социал-демократтар партиясы 17 жыл дегенде бұндай жетістікке жетіп отыр. Ал Республика партиясы болса, алғашқы саяси додасында төменгі палатадан орын алды. Сондай-ақ бір мандаттық округ бойынша сайлаудың нәтижесінде жарылады. Барлық аймақ бойынша айтуға енді эфир уақыты шектеулі, бірақ мысалы Елордадан Дәулет Тұрлыханов, Дәулет Мұқаев сынды белгілі азаматтар, немесе Алматыдан Ермұрат Бәпи, белгілі заңгер Бақытжан Базарбек сынды азаматтар өз округтерінде көш бастап тұр екен. Орталық сайлау комиссиясының брифингі әлі де жалғасып жатыр. Енді тағы бір мәрте айта кетейік, бұл сайлаудың соңғы нәтижесі емес, тек алдын ала қорытындысы. Алдағы уақытта нақты нәтиже, сондай-ақ партиялар, мәжіліске өткен партиялар қай азаматтардың депутат болатынын жариялайтын болады. Әзірге біз брифингті бақылауды жалғастырамыз. Алматы, студия, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет. Орталық сайлау комиссиясынан тікелей байланысқа қосылған елордалық тілшіміз Елдос Есенбол болады.